Бүгін Ыбырай Алтынсарин атындағы балалар кітапханасында елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласының аясында сөз құдіреті атты көркем сөз байқауы болып өтті. Мұнда аудандық және қалалық білім ордаларының оқушылары елімізге белгілі жазушылардың прозалық шығармаларын мәнерлеп және жатқа оқыды. Биыл 6-шы рет ұйымдастырылып отырған байқау осы жолды жоғары деңгейде өтті. Аталмыш кітапхананың директоры Надежда Минееваның айтуына қарағанда, жас оқырмандардың арасында кітапқа деген қызығушылық жылдан жылға артып келеді. Мектеп оқушылары кітапхананың тұрақты оқырмандарына айналған. Биыл да аталмыш байқауға қатысушылар жан-жақты дайындықпен келгендерін көрсетті. Конкурс у нас на выразительное чтение. Байқау прозалық шығармаларды мәнерлеп оқуға арналған. Прозалық болған себебі оқушылар үшін поэзия оқу жаттанды болып кеткен. Ал прозалық шығарманың таңдап үзіндісін оқу аса бір талғамды талап етеді. Кейде оқушы өзіне жақын әрі нақты бейнені бере алатын шығармаларды оқиды. Внимание, выборы. Байқауда жалпы түрлі аудандардан келген 22 оқушы бақтарын сынады. Солардың бірі Айсара орта мектебінің оқушысы Шапағат Құрманғазықызы. Білім ордасында өткен алғашқы айналымды жеңіп облыстық байқауға жолда алған. Шапағат Құрманғазы қызының сөзінше ол қазақ әдебиетінің жазушыларын сүйіп оқиды екен. Сонымен қатар мектепте түрлі іс-шараға белсене атсалысып, әрдайым жүлделі орынды иеленіп жүр. Мен бүгінгі сөз құдіреті атты облыстық байқауға қатысып жатырмын. Менің таңдаған шығармам ол жазушы Тынымбай Нұрмағамбетовтің «Менің інілерім» атты шығармасы. Оның басты себебі бұл шығарманы таңдағаным себебі бұл шығармада толықтай отбасының құндылықтарын айшық біз көре аламыз, және де бұл шығарма іштей рухани тұрғыда маған өте қатты ұнады, інілердің бір-біріне деген махаббаты. Сөз құдіреті байқауында оқушылар үзіндіні оқумен қатар оны сомдап беруі тиіс. Байқаудың басты ерекшелігі де осында. Менің атым Балан қызы Жанел, 15-ші мектепке оқимын. Осы сөз құдіреті деген байқауға қатысып отырмын. Қалалық облыстық Ыбырай Алтынсарин атындағы мектепте «Ұядан шу» атты шағынан оқимын. Өйткені онда отбасы жайлы, отбасының құндылығы жайлы айтылған. Менің қазіргі оқитын шығармам Жолтай Әлмәшевтікі, яғни «Бөрі жанар, бір жанар» деп аталады. Яғни бұл шығармам бір қыз, қойшының қызын сомдаймын, және де қасқыр болады. Яғни қой іздеп жүріп, қасқырмен кездесіп қалатын бет-бет. Сол себептен мен бұл таңдаған себебім жаңағы қасқырмен кездескені қорқынышты жеңу. Алға қарай ол қасқырды жеңіп болып табылады. Байқау қорытындысында үш жеңімпаз айқындалып, бағалы сыйлықтар және мақтау қағазымен марапатталады. Әйгерім Шаяхметова, Бахтияр Жантаев, Қостанай телеарнасы.